Бірлесіп атқарған істе нәтиже бар. Бүгінде тәртіп сақшыларына пәтер иелері, кооперативтері және түрлі ұйымдар көмектеседі. Бірлесіп атқарған шаралардың арқасында соңғы 8 айда облыс орталығында құқық бұзушылықтар 27%-ға азайыпты. Бұл туралы Ішкі істер департаменті жанындағы консультативтік кеңестік органның отырысында айтылды. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Бүгінде Ішкі істер департаменті жанындағы консультативті кеңестік орган тұрғындармен, пәтер иелері кооперативтері және үкіметтік емес ұйымдармен тығыз жұмыс жасайды. Аудандарда кәсіпорындар мен оқу ошақтарында кездесулерді жиі өткізіп, қоғамның пікірін ескеріп жүреді. Шағымдар мен мәселелерді осындай отырыстарда 90 сайын талқылап отырады. Гражданин, қоғамдық тәртіпті қадағалауға әрбір тұрғын атсалысуы қажет. Жұмыла күш біріктірген кезде ғана атқарған істің нәтижесі жақсы болады. Алдағы уақытта кәсіпорындарды аралап, еңбек ұжымдарымен кездесулер өткізбекпіз. Азаматтарға консультативтік кеңестік органның жұмысы жайлы айтпақшымыз. Себебі біздің бірлестік туралы көбі біле бермейді екен. Жыл басынан небәрі 15 адам жүгінді. Жиын барысында Петропавл қалалық ішкі істер басқармасы жергілікті полиция қызметінің бастығы 8 айды қорытындылады. Жыл басынан облыс орталығында 44242 құқық бұзушылық тіркелген. Соның тең жартысына 182 миллион теңге мөлшерінде айыппұл салынған. Учаскелік полиция инспекторлары берешегі барлармен жүйелі жұмыс жүргізеді. Деректер базасы ай сайын жаңартылып тұрады. Бұл істе полицейлерге университет және колледж студенттері көмектеседі. Ішкі істер органдары кәсіпкерлер палатасымен де тығыз байланыста. Сол мекеме мамандарының өтініші негізінде мыңға жуық адам заң алдында жауапкершілікке тартылды. Олар тауарларын белгіленбеген жерде өткізген. Тағы 60 тұрғынның алкогольдік ішімдікті заңсыз сатқанын анықтадық. Асан Смағұловтың айтуынша, қоғамдық орындардағы бұзақылықты азайтуға бейнекамералар зор септігін тигізуде. Бүгінде 1120 пәтер күзет қызметін пайдаланады. Қалада баспананы тонау өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 23%-ға кеміпті. Берік Қасен, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.